Ресейдің күрес мектебінің түлектері 30 астам ел үшін намысын қорғайды. Бүгін мен Азамат Дәулетбековте Бахрейн спортсмен белдеседі. Тіпті бір ауылдың балалары өзара әлем чемпионатының финалында медаль үшін күресіп жүрген жағдайлар да болды ғой. Бахрейн, Филиппины сондай бір елдің аттан күресіп жүр ресейлік палуандар. Бұл 70 келі салмақ дәрежесі. Ахматалиев қызыл трико, көк трикода Рамазанов. Ерназар жарыс жолына екінші айналымнан шықты. Швейцария палуан ұтты, одан кейін барып Иран палуан ұтылған болатын. Бірақ жұбаныш белдесуінде Польша спортшысын ұтып қола медаль үшін күресуге мүмкіншілік алды. Міне қарсыласының сол жақ қолын қысып алып әдіс жасамақсы болды. Ал Болгариядан өнер көрсетіп жүрген Рамазанов алғашқы айналымда түркмен спортшысын ұтты. Одан кейін барып Мажарстан спортшысын ұтса ширек финалда Мысыр спортшысын ұтты. Бірақ жартылай финалда Яздан Ичер ағай есе жіберген болатын. Міне осылайша бірден қола медаль үшін күресуге мүмкіншілік алып отыр. Бұл салмақта өнер көрсеткен қазақстандық Досжанов өкінішке орай алғашқы айналымда әзербайжандық спортшыға есе жіберген болады. Есеп әзірше ашылған жоқ. Қарсыласының арқасына шығуға бірнеше рет талпынып көрді Ахматалиев. Қазір Ахматалиевке ескерту беріліп отыр. Activity time, демек 30 секунд уақыттың ішінде қырғыз спортшысы қазір әдіс орындау керек, ұпай алу керек. Олай болмаса Рамазановқа бір ұпай беріледі деген сөз. Қазір кілемнің сыртына итеріп шығармақшы қарсыласын. Ахматалиев. Бұл жерде Рамазановта күресу керек. Қазір төреші оған да ескертуін беріп қойды. Иә, есеп ашылды. Рамазанов алға шығып отыр. секундтай уақыт бар енді Ахматалиевті есе қайтару үшін. Ерназар, иә, тәжірибелі спортшы ғой. Екі ұпай еншілеуге жақын қазір. Рамазанов қарсыласының арқасына шығуға жақын қалды, бірақ соңғы секундтарда кілемнің сыртына итеріп шығару жөн көрген екен. Есеп 2-0. Иә, біз де атап өттік, мына Ерназар 23 жасқа дейін әлем чемпионы атанған. Оның алдында 2019 жылы Ұлықбек Жолдашбеков деген палуан алғашқы әлем чемпионы атанған. Міне Ерназар енді сол 23 жасқа дейін екінші әлем чемпионы еркін күрестен осы Қырғызстан еркін күрес тарихында. Қарқынды дамып келатқан спорт түрлері. Әрине, жалпы мына Қырғызстанда грек-рим күресі, еркін күресі соңғы жылдары қарқын дамып, халықаралық деңгейде жоғары нәтиже көрсетуде. Үзіліс. 30 секундтық үзіліс. Рамазанов назарларыңызда Хасавюртте туып өскен спортшы. Дағыстанның күрес орталығы деуге де болатын шығар. Хасавюрт қаласын 2022 жылғы Еуропа чемпионатының қола медаль иегері, осы жылы Загребте өткен Еуропа чемпионатының кешіңіздер финалына дейін жеткен 1995 жылы дүниеге келген спортшы. бастап Болгария құрамасында өнер көрсетіп жүр. Қатарынан үш
ішкі чемпионаттың жеңімпазы. Енді мына Ерназар Ахметалиевті біздің жанкүйерлер жақсы біледі. Осы 2021 жылы Алматы қаласында Токио Олимпиада ойындарына іріктеу турнирінде осы Олимпиадаға жолдама алды. Ильяс Бекпулатов деген спортшына сондай бір тартысты белдесу болды. Со, Алматының төрінде палуан жолақта осы бір есте қалған палуанды. Енді жалпы әлем чемпионатының күміс қола жүлдегері бүгін өзінің спорт жолында үшінші жүлдені ұтып алуға мүмкіншілігі бар. Жалпы күрес манерасы ерекше. Жаттықтырушыларда естіп отқан шығарсыңдар, қолын байла деп. Міне. Екі ұпай. Екі ұпай беріп отыр бұл жерде. Енді кілемдегі төреші екі ұпай беріп отыр, қапталдағы төреші төрт балл беріп отыр. Енді міне есепті түзетті. Алтыдан. Енді челлендж лақтырады шығар. Қырғыз. Сұрап отыр міне палуанды. Жоқ. Жоқ, челлендж лақтырылған жоқ. Барын салады енді әрине. Ахматалиев, екі ұпай бар. Жоқ, не қаз, әміне. Отырғызу керек қой, үш нүкте дейді ғой. Бір қол екіде, не керісінше болу керек. Сол кезде. Кілемге жабысып алған қазір. Рамазан Рамазанов. Ал Ерназар. Оу, екі ұпай. Тағы бір айналдырып түсірсе қазір есеп теңесек. Жоқ, уақыт жетпей қалды. Бір минуттай уақыты бар қазір. Ахматалиевтің. Алла, Рамазанов. Шаршай бастаған сияқты. Кілемнің шетінде абайла деп отыр ғой енді. Кілемнен шығарып жүрмекші түсінуімше. Ахматалиев. Ал керек болса. Тәуекелге барды енді бұл жерде. Ахматалиев ұтылып жатқан түсініп тәуекелге барып көрді. Бел буып шабуыл жасады, бірақ керісінше қазір жағдайын қиындата түсті одан сай. Кілемдегі төреші. Палуандарды ортаға шақыруда, белдесу жалғасуда. Міне, өксіден іліп алды қазір Ахматалиев. Енді бұл бағаланбады. Тағы да қайталап көрмекші. Енді төрт бал әдіс керек қой. Тік тұрыста, яғни стойка дейміз. Захваттың қосып атыр, көз көреміз. Енді қиында болады. Тағы да міне өкшеден шалып құлатпақшы болды. Ахматалиев бір ұпай бұл жерде, есеп 8-5. Бірақ бұл қатты маңызды да емес енді. Енді Рамазанов өзінің алдына қойған мақсатын орындады осы белдесуде. Және әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Ерназар Ахматалиев 5-ші орында. Е, қатарынан үшінші жыл Ерназар Ахматалиев медальға қол жеткізе алмады. Жеткізгенде тартысты белдесу болды. Үздік нәтижелердің бірі болар еді. 8-6 деген есеппен аяқталды белдесу. Бұл 70-келі